Hello, dear student. How are you today? Let's continue our lesson, Fantasy or Reality. It is the second lesson of the Fantasy or Reality. Language Focus 1. Past Simple Irregular Verbs. Сәлем, құрметті оқушы. Бүгін біз Fantasy or Reality тақырыбының екінші сабағындамыз. Language Focus 1-ға келдік. Бүгін грамматика өтетініміз. Past simple өткен шақ. Past simple қарапайым өткен шақ. Irregular verbs деген бұрыс етістіктер. Яғни етістіктер бұрыс және дұрыс болып екі түрге бөлінеді. Олар өткен шақта дұрыс етістікке ed жалғасақ, ал бұрыс етістіктер, бүгінгі өтетін бұрыс етістіктерімізді біз кітабымыздың 127-ші бетінен көре аласыңдар. 127-ші бетте осы бұрыс етістіктердің тізімі бар. Let's do exercise 1. Complete the examples from the text on page 70. 70-ші беттегі мәтіннің ішіндегі сөйлемдерді алып толықтыр дейді. Мына сөйлемдер тұр, бұнда плюс деп тұр ғой, мына жерде көк неменшіне қорапшаның ішінде плюс деген ол болымды сөйлем, минус деген ол болымсыз сөйлем. Peter Jackson made the films in New Zealand. Бұл дегеніміз, мынау сендерге көрсетіп қояйын. Made дегеніміз жасады, фильмді түсірді деген сөз. Оның осы шағы make, негізінде make. Бұл өткен шақта made болып тұр. Көрдік па, бұрыс етістік дегеніміз осы түбірімен өзгеріп кетеді. Өткен шаққа қойған кезде. Ал дұрыс етістіктер түбірі қалады да, тек қана ed жалғауын жалғайды дұрыс етістікке. Бүгін біз өтетініміз бұрыс етістіктер irregular verbs деген осыларды айтамыз. We went to see Hobbiton. Біз Hobbitonды көруге бардық дейді. Өткен шақта go деген етістіктің өткен шағы went болып тұр. Бұның барлығын 127-ші беттен көре аласыңдар, тізімін. They didn't keep all the town. Енді болымсыз сөйлем. Болымсыз сөйлемде біз did деген көмекші етістікті қоямыз. Көмекші етістік болғандықтан, didn't болып тұрғандықтан, біздің keep етістігіміз сол қалпында болады. Бұнда аудармайсыңдар, құрметті оқушы, оны аудармайсың. I didn't see Minas Tirith. Мен Minas Tirithті көрген жоқпын дейді. Did болғандықтан so болмайды. See сөзінің өткен шағы so негізінде. Ал did болса, онда so емес see өз қалпында қалады. Осыны естеріне сақтап алыңдар. Міне болымды сөйлемде go етістігі went болатын болса, ал болымсыз сөйлемде did болғандықтан ол go болып қалады. Тағы да ары қарай жүрек. Exercise 2, екінші жаттығуда жазып қойды. Міне go етістігі went, өткен шағы went. Осы шақта go, өткен шақта went. Келесі have етістігі өткен шақта had болады. See етістігі өткен шақта so болады. Know етістігі білу, өткен шақта knew болады. Do өткен шақта did. Мен жазып қойдым барлығын дайындап. Take етістігі өткен шақта took. Get, got, make, made болады балалар. Осының барлығын жаттап алыңдар балалар. Себебі бұны жаттамасаңдар, өткен шақпен сөйлей алмайсыңдар. Үшінші жаттығу, бұнда не істеу керек? Болымды сөйлемдердің барлығын болымсыз сөйлемге аудару керек. Ол үшін болымсыз сөйлемге аудару үшін біз didn't деген көмекші етістікті аламыз. Didn't. Ол екінші орында тұрады. Бірінші орында есімдік тұрады, subject. Екінші орында осы didn't, үшінші орында етістігіміз өз қалпында, өз түбірімен тұрады. Didn't have, didn't had деп айтпайсыңдар, had өткен шақ. Себебі did тұрған жерде етістік осы шақта тұрады. Didn't have, didn't go, didn't get, didn't know, didn't see, didn't take. Келесі төртінші жаттығуда сұрақтарға жауап бер дейді. Where did you go on your last holiday? Өткен демалыста сен қайда бардың?
5 жерді жаз дейді, барған жерінді, және де 3 бармаған жерінді жаз дейді. Мен бұны өзімнің барған жерімді жазып қойдым. Мысал ретінде, бұл расымен барған жоқпын, жай мысал ретінде жазып қойдым. I went to Алматы. Мен Алматыға бардым. Go деген етістіктің өткен шағы went болып тұр. I saw wild animals in zoo. Мен зоопарктен жабайы жануарларды көрдім. See деген етістікті saw деп аудардым. I ate KFC at the restaurant. Мен ресторанда KFC жедім, мысалы. Онда eat деген етістіктікі ate болады. We bought new clothes in the shopping center. Біз сауда орталығынан жаңа киімдер алдық. Мысалы, buy деген сөздікі bought болып тұр. My sister played a doll in the mall. Үлкен торговый центрда менің сіңілім, қарындасым қуыршақпен ойнады. Played. Мынау дұрыс етістік. Көрдіңдер ма? Ed жалғанып тұр. Енді 3 бармаған жерінді жаз дейді. I didn't go to America. Мен Америкаға барған жоқпын. I didn't have a car. Менде машина болған жоқ. I didn't watch a film about children. Балалар жайлы фильм көрген емеспін. Енді екінші сұрақ. What did you go on your last holiday? Тағы да сен қайда бардың дейді. What did you do? Не істедің дейді. Өткен демалыста сен не істедің? 5 істеген нәрсенді, іс-әрекетіңді жаз. 5 істемеген іс-әрекетіңді жаз дейді. Мына жерде мен жаздым. I cleaned my house. Мен үйімді тазаладым. I helped to my mom. Мамама көмектестім. I tidied my room. Мен бөлмемді жинадым. I did my homework. Үй жұмысын жасадым. I played a violin. Скрипка ойнадым. Бұл жай ғана мысалдар, балалар. Келесі істемеген 3 іс-әрекет. I didn't play football. Футбол ойнаған жоқпын. I didn't eat pizza. Пицца жеген жоқпын. I didn't run in the morning. Мен таңертең жүгірген жоқпын. Міне көрдіңдер ма? Didn't болған кезде етістік өз қалпында қалады. Play. Мысалы, didn't eat pizza. Мысалы, eat didn't тұрған кезде етістікті ешқандай да шаққа аудармайсыңдар. Етістік сол қалпы қалады. Did болмаған кезде өткен шақта ол ауысады. Келесі 5-ші жаттығу. Партнермен жұмыс жаса, өздерінің жауаптарын салыстырыңдар. Оларда 5 ұқсас жауапты тауып, партнернан біреу соны істесе, екінші адам оны істеген жоқпын деп айту керек. I watched the film деп айтса, ол адам, мысалы, сенің досын. Сен айтасың, мен фильм көрген жоқпын. I didn't watch a film. Көрдіңдер ма? Watch деген дұрыс етістік. Ed жалғанып тұр. Мұнда watch. Ed'ді алып тастаймыз. Өйткені did тұрған жерде болмайды. Бұл жерде мен балалар дұрыс етістікті қосып қойдым. Себебі тек қана дұрыс етістікпен жұмыс жасау керек болатын болса, онда I went to the park. Мен паркке бардым дейді. I didn't go to the park. Мен паркке барған жоқпын. I did my homework. Мен үй жұмысын жасадым. I didn't do my homework. Мен үй жұмысын жасамадым. I saw wild animals. Мен жабайы жануарларды көрдім. I didn't see wild animals. Айырмашылығын көріп тұрмыз ба, балалар? So болса, see, мына жерде did тұрғандықтан see болады. I cleaned, мынау дұрыс етістік, ed жалғанып тұр. I cleaned my house. I didn't clean my house. Мына жерде did тұрғандықтан ed'ді алып тастаймыз. I cleaned my house. Осымен сабақ аяқталды. Енді қорытындылайтын болсақ, бұрыс етістіктер, бүгінгі тақырып, бұрыс етістіктерді біз міндетті түрде жаттап алу керекпіз. Ол 127-ші бет кітабымыздың тізімі тұр, қазақшасымен қосып, оның барлығын жаттап алу керексіңдер. Жаттамасаңдар, олай жаза алмайсыңдар. Осы бұрыс етістік did болған кезде, болымсыз сөйлем жасаған кезде, бұрыс етістік өзінің қалпында осы шаққа қоясыңдар. See деген мысал, көру. Мен көрдім. I see болса, қазір көріп тұрмын. I see болса, өткен шақта saw болады. Мен көрдім. I didn't see. Мен көрмедім. Өз қалпына келеді. Did болғандықтан етістік өзінің бұрынғы қалпына келеді. See деген бірінші формаға келеді. Сол, балалар, айырмашылығы 5-ші тапсырмада айқын көрініп тұр деп ойлаймын. Осыны жақсылап қарап, 5-ші тапсырмаға
түсінбеген жерлерімді түсініп алыңдар, сұрақ болса қойыңдар, сұрақтарына міндетті түрде жауап беремін. Қош сау болыңдар.